саламатсыздар ма? Біліп жүремге жазыламыз, лайк басамыз, өтініш лайк бассаңыздар, мен қатты қуанамын, я тіпті бақыт болып кетемін. Так, деградация дегеніміз енді бұл негізі жаман сөздің бір кішкене түрі. Мысалы, мен жұмысқа, мысалы өзімді мысалға келтірейін, мен жұмысқа кірмей бір ай бана темекі шегіп, арақ ішіп, анағындай өз-өзіме қарамай, уже бірнеше ай жұмыс жасамай жүріп, мен темекі шеккен қатты нетпеймін, сөкпеймін вообще, маған бәрібір. Но анай жұмысқа кірмей бірнеше ай бойы жүрсе, оны уже деградировать етіп жүр дейді уже қоғам оны, яғни құр бостан босқа жүр, яғни жұмыс жасамайды деген сияқты, бұны уже деградация деп жатады. Ну, деградация бір түрі, мысалы мусорын лақтырмай үйде бостан босқа деген сияқты. Әйелдерде де деградация болады, яғни ол жалғыз өзі болады, ешкіммен сөйлескісі келмейді. Жоқ, ол депрессия неде емес, бөлек вообще. Яғни олар да бірақ редко болады, иә, әйелдерде ондай. Деградацияны иә дегенерат дейді деп те атайды, иә, ол бана постоянно достармен пиваға барады, иә, постоянно оны уже онда деградацияға жатқызады, иә. Деградация тек адамға емес, мемлекетке де айтып жатады, ауыл қала деген сияқты, мусор тастаса, иә, бәрі деградация, осындайларды деградация деп атайды. Яғни деградация деген адамдар көтерілудің орнына немен баспалдақпен болсын, осылай көтерілудің керісінше төменге түсіп бастайды, яғни осыны деградация деп атайды. Көшеде көреміз алқаштарды, жерде оларды, иә, уже деградация дейді, иә, сондайларды. Яғни олар жұмыс жасамай уақытын солай арақ ішіп, осылай слишком қатты ішіп, осылай жерде жатқан адамдарды деградация дейді. Яғни төменгі социальный статус бойынша, иә, мен айтқандай деградация деген регресс, яғни статус бойынша төменге түсіп барады. Мысалы елдерде де айтуға бана айтқандай дамудың орнына керісінше төменге түсіп барады. Көбінесе енді африка елдеріне жатады деградация. Өмірде ештеңеге ұмтылғысы келмейді, құр бостан босқа жүре береді, иә, не жұмысы жоқ, не өзінің жасайтын тіршілігі де жоқ, құр боста үйде былай айтқанда анда мында бұнда деградация дейді. Тіпті отбасына асырамайтын кез келген адамды уже деградацияға жатқызуға болады, себебі құр босқа ләйлім жүре берсе. Так, біліп жүрегімізге жазыламыз, лайк басамыз. Сонымен білесіздер деградация не екенін, яғни өмірде статус болсын, кез келген нәрсе болсын, төменге түсіп кету, иә. Мысалы кезінде жұмысында көтеріліп келатырды, иә, мысалы рабочийдан неге сөйтіп бастық болды да, и вдруг шығып кетті бана арақтың кесірі, бір себептің кесірі. Ол керісінше қайтып басқа жұмыс, сол тәжірибе бойынша кірудің орнына төменге түсіп арақ ішіп нетіп жұмыс жасамай жылдан жылға дейін төменге түсіп, бұнда деградация дейді осыны. Біліп жүрегімізге жазыламыз, лайк басамыз, өтініш.